Ал қазіргі кезге дейін Абу Ханифаның соңынан еріп келе жатқан екі тұхмат бар. Біреуі имам Абу Ханифаның мазхабы тақдимур-рай аляль-хадис дегенді айтады. Яғни имам Абу Ханифаның мазхабы ойды хадистен жоғары қояды дейді. Бірінші қияс тұрады, содан кейін барып хадис тұрады деп айтады. Бұл тұхма. Бұны имам Бағдади өзінің кітабында, Малики мазхабындағы атақты ұлы ғұламалар өздерінің кітаптарында дәлелдеп беріп кеткен. Бұл өтірік айтылған жалған әңгімелер ғалымдардың тарих кітаптарын, бұл кісіге айтылған сөздерге қарсы жауаптарды ізденіп көріңіздер. Бұл айтылған тұхма жаланың біреуі, жала жабылған. Екіншіден, мысал Ибн Хазим сияқты адамдардың ерекстен туған жапқан жалалары. Түсінесіз ба? Екінші, бұл кісінің мазхабы жайында айтылған сөзде Абу Ханифа заиф хадисті көп ұстанады. Немесе бұл кісінің мазхабы кілең заиф хадистің үстіне тұрған деген тұхмат. Оны да біздің кейбір Қазақстандағы бауырларымыз айтып жүр, білесіздер. Мынау деп айтудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Кешеге шейін сайрап келді, әлі күнге шейін айтатындары бар. Кезінде имам Абу Ханифаны ешқандай да сахих хадисі жоқ, жеті хадистен басқа деген білгіш жігіттер де болған. Дәлелін тауып берші десе, әлі күнге шейін соның дәлелін жеткізе алған жоқ. Соңында осы жақын арада да маған хат жазған азаматтарымыз бар. Алла разы болсын ол кісілерге. Мен осы уақытқа дейін имам Абу Ханифаның бүкіл сахих хадисі 17 деп естігенмін ағаларымнан дейді, бауырларымнан. Жарайды енді сіз естісеңіз, сол естіген кітапты ма, айтқан адамды ма, бір енді әр сөзге дәлел керек қой, дәлел тауып беріңізші дедім. Соған сеніп жүреді де менің таң қалатыным. Осындай екен дейді. Ғұламаларымыз айтты деген сөзді қосып қойса болды. Ол сахих ба? Хадисте шынымен келген ба, қай кітапта айтылған екен деген мысалды ізденбейді. Егер Абу Ханифа айтты десе, қандай хадисте айтылған екен, қандай кітапта айтылған екен, дәлел қандай екен деп дәлел сұрайды. Абу Ханифа айтса дәлел керек. Ал мына біздің дүниеде өмір, біздің осы ғасырда, біздің күнімізде өмір сүріп жүрген біреуді айтса, дәлел сұрамайды. Дәлел керек жоқ, анау адам өз айтты бітті, бірден қабыл болады.